25 миллиард теңге және 700 миллион доллар бас прокуратура биыл жарты жылда елге осынша қаржыны қайтарған құзырлы орган құрығының ұзарып елден заңсыз шығарылған активтерді қайтаруға президент бастамасымен қабылданған арнайы заң да ықпал еткен бұл туралы толығырақ президент телерадио кешенін түсірген возврату подлежит деректі фильмін бүгін кешкі жиырма бір отызда арнамыздан көре аласыздар ал әзірге қысқаша сюжет былтыр жазда тиісті заң қабылданған соң бас прокуратура мен басқа да құзырлы органдар елдің есіл байлығын елге қайтаруға білек сыбана кірісті өйткені заңсыз шығарылған активтерді қайтару туралы заң құқық қорғау органдарына қосымша құзырет жүктеді сөйтіп олар олигополияның шетел асырып тыққандарын тінтуді бастады исполняя закон специальный арнайы қабылданған заңның арқасында біз биыл 325 миллиард теңгені қайтардық қайталап айтам бұл арнайы заң қабылданған соң тек биыл ғана қайтарылған қаржы қайтқан байлықтың қатарында ақша жылжымайтын мүлік зергерлік бұйымдар мен құнды жәдігерлер бар байманаптар бұл дүниеге қалай иелік еткеніне заңды түсінік бере алмағандықтан олардың барлығы елге қайтарылды ал олигархтар заңсыз алған активтерді біздің елдің заңы жүрмейтін елдерге тыққан бірақ осы кем президент бастама қабылданған арнайы заң түзеді минюст по своей части также тем не менее біздің министрлік экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымымен ақшаны жалғастыруға қарсы күрестің қаржы шараларын әзірлеу тобы шеңберінде базель тобымен бірлесіп жұмыс істейді мұның бәрі активтерді қайтару үрдісін жүзеге асыру кезінде жылдам нақты және түсінікті механизмді қамтамасыз ету үшін жасалды жалпы шетел асқан активтерді қайтару жаңа заң жазылып қабылданғанға дейін де жүзеге асқан бас прокуратура бұған дейін бір жарым триллион теңгені мәжбүрлі түрде елге қайтарды осылайша билік алшаң басқан олигархтардың дәурен өтіп ел игілігі үшін деген дәуірдің басталғанын баршаға баян етті қазіргі таңда заңсыз активтерді қайтарудан түскен қаражаттың бір бөлігі ә, президенттің тапсырмасы бойынша алпыс мектептің құрылысына жұмсалды бұл дегеніміз жетпіс алты мыңнан астам оқушыны мектеппен қамтамасыз ету деген сөз оның жартысынан астамы қолдануға берілді жылдың соңына дейін тағы 25 мектептің құрылысы аяқталады деп күтілуде келесі жылы қосымша жиырма мектеп салынатын болады тағы бір мысал айтатын болсақ 180 миллиард теңге қайтарылған қаржы тұрғындарға ауыл шаруашылығы техникасын лизингке алу аймақтардағы автобус парктерін жаңартуға қысқасы елге қайтарылған ен байлықтың қайырын қарапайым халық көріп әлеуметтік қоғамның қажеттілігіне жұмсау керегін қазір жауапты орган өкілдері жақсы түсініп өздеріне жүктелген жұмысты одан әрі ширата түскен аслан иса жібек жолы